Че там? Бәрі нормальны ма? Сіздің басыңызда ісік бар. Үлкен опухоль. Сондықтан сіздің аз ғана өміріңіз қалды. Примерно 2 апта. Вообще емдеу ма? Сонау 2 аптан бір дастты ойның сыпта көріп көптір ма? Өмір ойып, взятки деген беріп, алып. За что? Я же ничего не нарушал. Вообще. Мен коллектор болып жұмыс істеймін ғой. Мына жер төлейсіз. Мына жер төлейсіз. Содан кейін мына жер төлейсіз. Сен ше врачка? А, мен риэлтормын ғой. Тазамын мен. У вас дети есть? Да. Да. Тогда марш отсюда. А что өзің что? Что мен? Бизнес у меня. Енді бизнес та енді кәдімгі частный. Қалған мына 2 аптада адамдарға жақсылық жасаңыздар. Жақсылық жасасаңыздар. Өмірлеріңіз өзгереді. Құрыш, біздің проблема емес. Ай, қорқақтар. Ребят, спасибо вам, конечно. Но вы мне никак не поможете. Олар мені де, сендер не өлтіреді. Қорқпа, біз любой проблеманы шешеміз. Ехала. Мал мұны, үйдің ішіне де көрігіміз. Білесіз ба? Жақсылы жасаған кезде Құдайдың өзі көмектеседі екен ғой. Какой ивент у вас? Похороны. Я умираю. В таком случае мы работаем по предоплате.